Президент елордада жайлы мектеп ұлты жобасы аясында салынған жаңа білім ошақтарына барды. Мемлекет басшысы Астана қаласындағы нөмірі 103-ші мектепте болып, заманауи құрылғылармен жабдықталған оқу кабинеттерін аралап көрді. Президентке оқу тәрбие жұмыстарына қолайлы жағдай жасау жаңа мектептердің басты ерекшелігі екені айтылды. Білім ордасының аумағы мен ғимарат ішінде оқушылардың қауіпсіздігі толықтай қамтамасыз етілген. Ол үшін бейнебақылау жүйесі орнатылған. Бастауыш және жоғарғы сынып оқушылары жеке-жеке блоктарда білім алады, ерекше қажеттіліктері бар балаларға тиісті жағдай жасалған.